Мексиканың Веракрус штатында полиция жүк көлігі арқылы бөлінге жасырған 22 гватемалалық мигрант ұстанды. Кемтектердің көбі 13-17 жастағы жасөспірімдер. Олар осы ел арқылы ақыш аумағына қарай өтуді жоспарлаға. Бірақ жолда патрульге тап болып, ойлаған мақсаттары жүзеге аспай қалды. Енді бұл мигранттар дәрігерлік және басқа да тексеруден өткізіліп, Гватемалаға кері қайтарылады. Ал жергілікті биліктің айтуынша, жыл сайын Орталық Америка елдерінен кедейшілік пен зорлық зомбылықтан қашқан ондаған мың адам Мексика арқылы Құрама штаттарға өтуге тырысады екен. Жол патрулі мигранттарды ұстап тексерген кезде бірде-бірінде құжат жоқтығы мәлім болды. Олардың аты жөні анықталып, денсаулығы тексерілген соң еліне кері қайтарылады.